Баяғыда Данияр мен Аяна деген адамдар болды. Иә, күндердің бір күнінде той жасамақ болады. Иә. Содан Қазақстан ұлттық арнасында. Бізге бір жаққа шығу керек. Не үйленеміз, не үйленбейміз. Маған нақты шешім керек. Не қосыламыз, не жоқ. Неткен мықты қыз, өзіне қарату керек. Үндемей жүріп, мына бәле бар ғой, Аяна. Жігіт бола тұра, бірақ мен оңайлықпен берілмеймін. Мен саған сөйтсем қайтер едің, а? Мен бір қыздың артынан, а? Сен бір жігіттің құшағында. Жүрейік онда солай. Тұсаукесер. Е, жалын! Осының бәрі сенің кесірің! Мә! Мен ондай адамдармен қалай құдандас боламын, айтшы маған? Сондықтан да екеуіңнің үйленулеріңе түбегейлі қарсымын, бітті. Бұл саған қалай емес, ойыңа келгенді істеп, тайраңдап жүре алмайсың. Жұмыс күндері. Ауылда төтенше жағдай. Ойбай, қандай төтенше жағдай? Данияр Дәуренұлы із түзсіз жоғалып кетті. «Ауыл мұғалімі 2» телехикаясы.